Автор Ержан Шуданов. Санат жұмыспен қамту. Дереккөз Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің блог платформасы. Сәлеметсіз бе? Қазақстан Республикасы Еңбек кодексінің 113 бап нормаларын түсіндіріп берсеңіз. Еңбек келісім шарты бұзылған жағдайда жұмыс берушінің жұмыскерге беруі тиіс төлемі 3 жұмыс күн ішінде жүзеге асырылуы керек. Тиесілі төлемдер сомасына не кіреді? Кодекстің 113 бабында көрсетілген өсемақы төлемдердің барлық түріне әлде тек жалақыға ғана есептелеме? Рахмет. Құрметті Ержан, жұмыс беруші жұмыскерге қарызы және төлемді кешіктірген аралыққа ғана өсімақы төлейді. Өсімақы көлемі Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің қайта қаржыландыру жөніндегі ресми мөлшерлемесі негізінде және төлем жасалу тиіс күннен бастап әрбір кешіктірілген күнтізбелік күн үшін есептеледі. Жұмыскерге төленуі тиіс төлемдерге жалақы, өтемақы және уақытша жарамсыздық кезіндегі әлеуметтік төлемдер және еңбек ұжымдық келісім шарттарында жұмыс беруші актісінде көрсетілген басқа да төлемдер жатады. Екінші сұрағыңыз бойынша пайыздық өсімақы уақытылы жүргізілмеген барлық тиісті төлемдер бойынша есептелуі керек. Жаңа Еңбек кодексінде жұмыс берушінің бастамасымен еңбек жұмыскермен еңбек шартын бұзуға бір негіз жаңадан кіргізілген. Ол жаңағы жұмыс берушінің экономикалық жағдайы нашарлығына байланысты жаңа жасалып жатқан тауарлар немесе оның услугаларын болмауына байланысты жұмыс беруші өз қызметкерін осы негіз бойынша жұмыстан қысқартуға мүмкіндік берілген. Егер кәсіпорындармен келісіп ешқандай жұмыскерлерді басқа жұмыс орнына ауыстыру мүмкіндік болмаған жағдайда және де жұмыс болмай енді тараптарын бәрі келісетін болса, жұмыс беруші ол қызметкерлерді жұмыстан босата алады, бірақ босатардың алдында жұмыскерлерге 2 айлық көлемінде өтемақы төлеу міндетті.